Мынау шеше, құлағын кәдімгі жарып жіберейін деп қалды ғой. Таза BMW X5 дауысын естігілеріңіз келе ма? Давай! Че там? Ататат, ататат. BMW мане деген разы болып тұр ғой. Мынау шеше, құлағын кәдімгі жарып жіберейін деп қалды ғой. Тыныштық жоқ десе қалады, в общем, иә. Сен мен көрші болмағаныма шүкір деп тұрмын да. Иә, мына мен көрші болсам, шеше. Азанда бір тас лақтыратын сияқтысың ғой. От алған кезде. Құрметті достар, дәл бүгін қасқырлардың апанына, Аполлон май ауыстыру орталығына келіп қалдық. Қасқырлар бәрі бірге ауыстырайын деп қалды да. Полный BMW-лардың барлығын осы жерде майын ауыстырып жатыр. BMW-ның моторына ең жоғарғы сападағы май құюың керек. Неге десеңіздер, анша мұнша майды BMW-ның моторы қабылдай алмайды. Сондықтан да, құрметті достар, Аполлон центрге келіп май ауыстырыңыздар. Келіңіздер, Аполлон центр, біз сіздерді күтеміз. Popping a new one and let off again. Always knew we was gonna get our revenge. Aim at whoever ain't bet I would win. You thought 'cause I'm God of this rap shit that I just forget all the sins. Oh, how you wish.